Сіздерменберге Еренде жүрем бағдарламасы. Бүгін менің көңіл күйім тамаша. Я, оған не себеп, Нұрдәулет? Себебі бүгін ауылға барамыз емес пе? Ұмытып қалдың ба? Расымен де, біз бүгін достар, сендермен бірге қолөнер шебері Бұлбұл апайдың ауылына барамыз. Я, Бұлбұл апайдан ши, алашақта құп үйренеміз. Керемет емес пе? Достар, менің де барым келеді. Байымда Манар келді. Бүгін екеміз күшін ашып шарсыпаймыз. Неге? Мейірбандығы оянып, жолды маған бердің бе? Жоқ, бұл жаққа менің де барғым келеді. Нұргелді, Нұрдәулет, Бұлбұл апайдың алдына үшеуміздің де баратынымызды айтқысы келіп отыр. Аллақай, үшеуміз бірге ме? Тамаша. Ендеше уақыт созбай, жолға шығайық. Ал достар, сендер анамыздан алыстамаңдар. Басадал, бақытын тауып өнерден, сөйлейді тастан қашаған, үрінсен үйрен шеберден, домбыра қобы сөйлеткен, өнердің көзі қалықта. Қашпаймын десе мен еттен қам сүріп, үйрен жалық ба, қам сүріп, үйрен жалық ба. Жасаған Алаша тоқу өнері қазақ халқының ежелден біздің әжелеріміздің тоқып келе жатқан өнері бізге мұралыққа қалдырған бұны. Бұл алашаны тоқу үшін міне осындай мына жіпті алдымен біз иіріп дайындаймыз. Бұрын алаша тоқу үшін жүнді жуып, иіріп, бояп дайындаған екен. Ал қазір бізде жіп мол. Базарларымыз жіпке тола, сондықтан дайын жіптерді алып, біз былай шиырық пысық етіп иіреміз. Бұл жіпті, мына жіпті міне, қараңдаршы балалар міне. Мынандай жіп бос болғандықтан бұл мына тоқығанға келмейді, мынаған. Сондықтан бұл жіпті пысықып міне, апаң иіріп көрсетеді саған міне, көрдің ба? Былай иіреміз. Қандай әдемі, мына ұршық деп аталады. Ал осыны иіреміз былай міне. Жібіміз мынандай міне пысық болады, көрдіңдер ме? Мынау ширақ болады. Ол деген мына алаша тоқығанда екі жіптің арасының ашылып тұруына тоқығанға өте жақсы болады. Ұршықты осылай иіреміз. Осылай жіпті дайындап алғаннан кейін біз алашаны құрамыз. Ол құрғанын жаңа өздерің бастап көрдіңдер. Сол құрғаннан кейін біз тоқи бастаймыз. Ал бұл алашаны бізге не үшін қажет дегенде сендер біліп алуларың керек. Алашаны біздің әжелеріміз, апаларымыз мына қазақ халқының көшпенді өмірінде қолданатын кигіз үйге мынандай міне пайдаланған. Кигіз үйдің тұрмыстық қажеттілігі үшін алашаның атқаратын рөлі өте зор. Мысалы, алашаны мына уық пен керегенің ортасында кигізді қажап кетпеу үшін сол жерге тұтады. Сол үшін біз бүгін осы алашаны тоқып жатырмыз. Алашаның екі түрі болады. Төсем алаша, тұс алаша деген. Тұс алаша деген мына төсектің тұсына қабырғаға құрады. Төсем алаша деген өзіміздің астымызға салып отыратын алаша. Ал кәне, дина келіп қой, бұл ұршық үйіргенде үйреніп алған дұрыс болады. Міне көрдің бе былай, мына дізеге қойып, міне бер қарап тұр, мына былай бүйтіп үйіріп жүреді. Деп иіресің, мына жағын ұстап тұрасың. Мен мынаны орап беремін, содан кейін сен иіресің. Енді мынаны бүйтіп, мына іліп аласың да мә. Мына қолыңмен, мына қолыңа ұстайсың. Енді сен түрегеп тұрып иір. Баласың ғой. Мына тізеңді көтеріңкіреп керек былай бүйтіп. Мынаны тартып, мына жерін ұстан. Қолың жетпесе, мына жерін ұстан. Ал енді бері қарай бүйтіп иіріп жер. Ой, қандай керемет, міне жарайсың балам. Сосылай иіресің, иіре ғой. Аха, әне жібің былай шиырық болып жатыр. Енді мынаны орайсың былай міне. Былай орап ап, қазір осының бәрін үйреніп аласың. Бүйтіп білесің мына басын. Соң қайтадан сол қолыңа ұстап, оң қолыңмен иіресің. Әне, қандай тамаша.
Әне, бірдемде үйреніп алдың. Міне, өнерге икемі бар, Дина қыз деген осы. Ал орай ғой енді. Енді ұстап тұр. Мынаны қолыңмен ұстап тұр міне жерін. Енді мынаны үшін шығар былай, содан кейін ора. Мына қолыңды ұстап тұрасың да, мына қолыңмен былай бүйтіп орайсың. Әне, міне. Осылай жібін дайындаймыз біз алашаның. Міне. Енді біз мына тоқу өнерін үйрене бастаймыз. Ол алашаға қандай ой өрнек салам дегенді алдын ала бағамдап аламыз. Мұнда құрылған міне ақ жіп, қызыл жіп, сұры жіп, көк жіп, бұның барлығы осы өрнекті айқындап тұр деген сөз. Міне ең шетіне біз салып отырғанымыз ақ жіп пен сия күлгін жіпті жіптен араластырып үш күн деген ой саламыз бұл жерге. Ал екінші қызыл жіп пен жасыл жіпке бұл жерге шытыра деген ой саламыз. Ал мына ортасында жүріліп жатқан көк жіптер суы деп аталады. Суы. Ал мына шетіндегі сұр жіп шеттік жіп деп аталады. Одан кейінгі мына сұр жіп пен қызыл сары жіпті деп қарға тұяқ, қарғаның іздерін саламыз біз өрнек қып. Өздерің көресіңдер ғой өмірде қарғаның ізін қардың үстіне салған қарғаның ізін білесіңдер ғой. Сол ізді міне апаларың мына өрнекке сап жатыр. Соны көріңдер. Одан кейінгі міне жерде мына қызыл жіп пен ақ жіпке біз қос мүйіз деген ой сап жатырмыз. Бұл қос мүйіз, бұл қойдың қошқар мүйізі. Бұны неге саламыз? Бұл алашаға салған себебіміз қорамыз қойға толсын, өрісіміз малға толсын, өзіміз бар болайық, бай болайық, берекелі болайық деп осындай қойдың мүйізін саламыз, ай мүйіздің өрнегін саламыз. Ал екінші жағына бұл өрнектерді қайталаймыз. Бұл апа, мынау ағаштың маңыздылығы қанша? Балам, бұл ағаш өрмек тоқып отырған, осы өрмекті тоқудың ең үлкен рөл атқаратын саймандарының бірі. Бұл ағаштың аты адарғы деп аталады. Бұл да біз естімеген сөз екен. Нұрдәулет, қоржыныңа салып қой. Ал енді екінші бір келтінетін сайман мынау қылыш деп аталады. Қане, неге ұқсап тұр өздерің байқаңдаршы? Қылышқа ұқсап тұр. Міне, мынау сол біздің мына екінші бауды былай өткізіп, нығыздап, мына баудың тығыздығын салған арқауымыздың беріктігін бекітетін негізгі құрал осы қылыш деп аталады. Тоқи жатқан, иә. Алашаның қандай түрлері болады? О, балам, бұл алашаның түрі өте көп. Терм алаша, қалды алаша, орама алаша, түкті алаша, тақыр алаша деген түрлері болады. Бұл апай, біз жасап жатқан осы алашамыз кішкентай, ал күйіз үйдегі үлкен. Иә, дұрыс айтасың Нұргелді, ол күйіз үйдегі алашаң үлкен. Иә, біз мына жалпы бұл алашаларды тоқыған кезде мынандай, міне енді қазір өздерің көріп отырсыңдар ғой, өрнегіміздің құрылған несі көлемі осылай екен. Сондықтан былай тоқу үшін адамның тоқу ыңғайына байланысты мынандай кішкене тоқылады. Ең енді алғашқысы 15 сантиметрден сол 50 сантиметрге дейін біз жалпақтықта ғана тоқи аламыз. Содан кейін қалай істейміз? Алашаны үлкейту үшін бұны ұзын қып тоқып аламыз. Ұзындығын қанша болса да тоқуға болады. 30 метрге дейін ұзындықта тоқылады. Мен теріп қойдым. Енді не істеу керек? Келе ғой. Мен саған әдемілеп үйретейін. Осы біз жасап жатқан алаша секілді басқа да заттар жасауға бола ма? Ой, әрине жаным. Бұл алаша тоқу арқылы енді тек қана кигіз үйге зат жасамайды. Бұдан басқа да көп заттар жасайды. Апай, алашаны тоқу үшін қандай құралдар керек? Бұл алашаны тоқу үшін ең бірінші мына мосы деген қажет. Одан кейінгі мына жаңа айтып кеттік адарғы. Содан мына қылыш, адағы мен қылыш екеуі бірге жүреді, егіз ұғым.
Содан кейін мына жаңа мынау теріп тұрған алашы дедік қой. Сол үшін бұл теріп, мына теретін теру ағашы деген керек. Мына тұрған ақ жіпті күзу деп айтады. Күзу жібі дейді. Бұны құрған кезде бұған екі чимен бір шыбықпен пайдаланады. Ал одан кейін сендерге қызық болып отырған шығар мына алдарыңда тұрған. Бұл сиреу ағашы деп айтылады. Одан кейінгі мына алашан былай екі жаққа керіп қою үшін екі қазық болады. Ерте кезде бұны біз кигіз үйдің ішінде тоққамыз. Кигіз үйдің босағасындағы керегемен төргі керешеге керегеге тартып құрып тастайтынбыз. Апай, мына алашаны қашан тоқып бітесіз? Бұл алашаны енді бір метрін бір күнде. Сонда бұл егер 20 метр болса 20 күнде, бір айда тоқып бітеміз. Бұл өте күрделі өнер. Жақсы үйренген кісі сол бір айда тоқып бітеді. Ши тоқу мен алаша тоқудың айырмашылығы неде? Чи тоқу мен алаша тоқудың айырмашылығы көп балам. Алашаны жіппен ғана тоқимыз, е? Ал чиді табиғаттан чиді алып тоқимыз. Мен сендерге тағы да чи тоқу өнерін көрсетейін, онда жүріңдер. Чиді тоқу үшін ең бірінші міне көрдіңдер ме, мынандай майда табиғаттың тастарын теріп аламыз. Содан кейін мына жіптерін дайындаймыз. Содан әр тасқа бұл жіпті орап аламыз. Бұл станоктың мына бетіне тұрып тоқисыңдар. Бер келіңдер. Содан кейін мына жерде мына тұрған мына ағашты бел ағаш деп айтады. Мына қолыңның оң жағына міне мынау табиғаттан біздің теріп алып келген чиіміз тұрады. Содан мына жағына мынау ашабақан. Бұл мына бел ағашқа мынандай кепілдір салады әртүрлі. Мына кепілдір салғанымыз мына тастарымыз осы бір сызықтың бойымен кетсін дейміз. Көрдіңдер ме мына бір сызықтың бойымен тұр ғой, е? Осы мына салған кепіліміздің арқасында мына ағаштарды кертіп кепіл сап қойғанбыз. Сондықтан осы кепілде. Ерсілі қарсылы екі екіден е, мына жағына екеу сасақ, енді мына жағынан екеу сап былай. Қысқа жерлерді былай қосып міне, былай тоқи бастаймыз. Мен істеп көрейінші? Көре қой, міне, сен қара міне, бейт былай істейсің, мына жіпті алып міне, мынаған сал былай, енді қайтып мына жіпті мына жағы оң жағынан аласың, қайтып тұрады. Сен тасына ұстама, жібінен ұстап былай. Мына жіпті ұстап, көтеріп отырып сал, оң жағына саласың да. Рахмет, Бұлбұл апай. Бос кезімізде келіп тұрамыз. Келіп тұрыңдар балалар, біздің есігіміз әр қашанда ашық сендерге. Бұл халқымыздың төл өнерін сендерге ұрпақтан ұрпаққа жалғастырып, үйрету бізге міндет, әрі мақсат. Жақсылардан үйренейік, жамандықтан жиренейік. Әр аптада үйренде жиренде кездесейік, достар. Сандығым сенде басады.